Коронавирус анықталған адамдар жатқан ауруханадағы 60-тан астам дәрігер мен мейірбике сол жерден әзірге шықпайды. Ғимараттың бір бөлігінде оларға жағдай жасалған. Жұмыс уақыты біткен соң ауруханада демалып тамақтанады. Содан кейін келесі ауысымға жұмысқа түседі. Бұл індетке байланысты қолға алынған шара. Жалпы елордада коронавирус жұқтырған науқастың ең кішісі 14-те, ал үлкені 59 жаста. Вирус жұқтырғандардың 70% 30 бен 49 жас аралығындағы азаматтар. Барлығы стационарды жатыр. Дене температуралары қалыпты шамада, шағымдары жоқ. Барлық науқастар дәрігерлердің қатаң қадағалауында. Бүкіл медициналық көмек көрсетіліп жатыр.